Assalamu alaikum kadirmende telekörürmendir. Bağdarlamamızdın bugünkü sanında biz juunatın bölmege santehnikalıq turbalarda, quburlarda, yani kalay tartu gerek, kalay jasağın bizde dürüst buladı. Mine osını tüsündürüge tırsamız. Al onu bizge tüsündürüp, tepiştep aytatın mamanımız Murat Tastant degen ağamız. Murat ağa, assalamu alaikum. Jalpı özüngizden sorayık, juunatın bölme bolsun, başka jeri bolsun, jalpı osu santehnikalıq quburlarda tartkan kezde nene eskeru kereken özüngiz tüsündürüp berseniz, ya? Al endi mına bitpey turgan bölme, ekeu de juunatın jeri, ya? Birinci de neden bastaladı bul quburlar kay kezde tartılu kerek, sonu bir aytsaңыз. Santehnikanın bastauı üşin, aldımen mına üydün fundamenti quyulgan kezde, özüngiz belgilegen мысалы мына осындай жуынатын бөлмеге кіргізіп, арғарта мынандай ыстық су, суық суларын тартып, бөлме екі бөлінеді да гипсокордонмен. Сол мынау гипсокордонның ішінде қалады. Мына құбырлар көрінбеу үшін. Сосын мына жерге смеситель кейін бұрып алады. Көрінбейді, әдемі. Енді бұл жуынатын бөлме. Жуынатын бөлмені жаңағы гипсокордон дедіңіз, яғни бор қағаз. Енді онымен бөлген кезде гипсокордонымыз езіліп кетпей ме? Жоқ, ол езілмейді. Өйткені суға төзімді. Арнайы өзінің гипсокордонымен бөлінеді. Оның сыртынан кафелденеді. Сол кезде су өтпейді дейсіз ғой? Өтпейді, аха. Астындағы су ағатын құбырымыз бар ғой. Осы құбырымыз қалай бекітілу керек? Соны түсіндірсеңіз. Мына канализацияның трубасын уклон жасау керек негізі. Мына жақтан мына төмен болу керек. Ағу керек. Сол кезде су тұрмай ағып кетеді. 0,5 мм. Иә, мына жағына. Сол кезде су төмен қарай ағады, иә? Құлады, ағады. Енді бұл пластмас материал ғой. Пластмас материал. Бұны қалай бекітесіздер? Қалай жалғайсыздар? Мынау ішінде резинка бар. Уплотнитель дейді. Оны мынау силиконды ішіне жағамыз. Қолмен ақ жағуға болады. Бұның мақсатын не үшін жағасыз? Жақпаса бола ма? Жақпаса мынау резинкаға енді сенім жоқ. Су ағып кетуі мүмкін. Сосын оңай кіреді мынау. Майланып. Оңай кіреді, және бұл қатып қалады, иә? Қатып қалады, иә. Резинка су жібермейді, резинка сияқты қатып қалады. Дәл осылай. Мына үй аламыз. Салдық, әне жеңіл, оңай кіреді. Құрғақ болса, дұрыс кірмей қалады. Енді осында кіргіздіңіз болды ма сонымен? Болды, аха. Басқа ештеңе істемейсіз? Қажеті жоқ. Тек қана мына силиконды жағып, кіргізсек болды, аха. Мына уклонын дұрыстаймыз, бірденке астына қойып. Өйткені мына жерге стяжка құйылады. Біздің суымыз дәл осы жерде тесттен ағып кетеді. Сонда да, сондықтан да сіз айтқандай 1 метрге 0,5 мм су кіретін тесікті сәл көтереміз ғой. Арғы жағында да тесігіміз бар. Оны да сәл көтереміз. Сонда судың барлығы еңіс жағына құлап, осы жерден сыртқа ағып кетеді. Құбырдың үстіне бетон құямыз ғой. Жақсы, аха. Ал енді сіз айтқан сияқты деңгейлерін дұрыс қоймайтын болса, не болады? Су дұрыс ақ қоя қалады, мусор жиналады. Ал енді құрметті көрермендер, дәл осылай үйлеріңізге жұмыс жасайтын болсаңыздар, қалған құтқан тас бар, топырақ бар, дәл осы сияқты барлығын осындай жерлерге пайдалануға болады екен. Мына жерде кірпіштің қалған құтқан мына кірпіштің сынықтары астына тасталғаны бұл шашылып жатқан дүние емес. Мұны толтыру мақсатында осы жерге арнайы төккен. Мұны жасаған кезде де құбырлар құятын бетонның астында қалады екен. Сондықтан да өте мұқият жасау керек екен. Жаңағы силикон сияқты желімдерін, сұйықтарын жағып, деңгейін анықтап, желімдерін жағып, тесіктерін бітеп,
барлығына сенімді болғаннан кейін барып, мында бетонды құямыз. Сол кезде бұл құбырлар астында қалады. Тек қана бетіндегі мына жылтырақ су кіретін тесігі ғана қалады. Ал енді мына пластик материалды қалай бекітеді десеңіздер, қазір оны Мұрат ағамыз көрсетеді. Енді мына өтік деп аталатын құрал екен, дәл осындай пластиктерді жабыстыруға арналған. Енді мұны қалай желінбейді? Мұрат аға көрсетіңізші. Қолыңыздағы құбырдың өлшемі қанша? Мына трубаның 20 радиусы. 20-лық мынандай насадкалар болады. Сонда біреуі мынаның ішіне кіреді. Аха. Ал мына ұшы құбырдың ішіне кіреді, иә? Аха. Сонда біреуінің сыртын, біреуінің ішін қыздырады ғой. Ал енді көрейік. Бисмилла. Осылай кіргіземіз, иә? Қанша секунд ұстап тұру керек? Мына 20-лық трубаны где-то бір 6-7 секунд, аха. Қыздырып алдық. Ай, осылай кіргізе саламыз. Болды. Болды ма осымен? Аха. Мынадан су ағып кетпей ме? Су енді жоқ, ақпайды. Бұған гарантия 50 жыл. Су ақпай жабысып қалды. Ақпайды, аха. Ал енді ішіндегі тесігі бітетіліп қалған жоқ па? Жоқ. Бітетілмейді. Бітетілмейді. Ну, енді ол мастерға байланысты. Қисайтып, жаңағыштың бәрі қалтып салды. Иә, шеверге байланысты. Иә, шеверге байланысты. Көп қыздырып қойса, ол балқып, қат бұнаны кіргізіп басқан кезде, іші жабылып болады. Сол. Мұна өте жеңіл екен. Мұна пластик құбырмен ары-бері тартқан кезде, жұмыс тез бітетін сияқты. Деді аха. Мынандай объемді бір күнде істеуге болады. Онда қандай жақсы, қандай ыңғайлы, иә? Енді кезінде мұның барлығын темір құрмен дәнекерлеп отыратын еді. Енді қазір барлығын осындай өтікпен жасай беруге болады екен. Ал мына өтіктер базарларда сатылады ғой. Мына басындағы қосымша қондырғылардың әртүрлі өлшемдері бар екен, ауыстырып пайдалануға болады. Жақсы, енді өзіңіз қанша болды осындай жұмыстармен айналысқаныңызға? 2005-тен. 2005-тен айналысқан жатсы, аха. Үлкен корпорацияларда істедік. Ал енді өзіңіз құрылысшы ретінде осындай сантехникалық жұмыстарды жасаған кезде нені ескеру керек деп ойлайсыз? Енді мынау бәрін құбырды жүргізіп болған соң, мынау заглушкалардың бәрін бұрадық. Соның кейін бұны су болмаса, компрессормен, воздухпен, ауымен үрлеп тексеру болады. Болмаса сумен. Соның бәрін тексеріп, көріп аласыз. Су қай жерден ақты, ақпады. Біздің қолымыздан бар келері тек қана сіздерге бір пайдалы кеңес ұсыну. Ал біздің берген кеңестеріміз көңіліңізден шығып жатса, онда біздің мақсаттың орындалғаны. Бізбен бірге болыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.